тойда үлкендер жағы қоржын толы сыйлықпен жарысса жастар жағы әлеуметтік желіні жару үшін барын салуда полицейлердің назарына іліккен той салтанатында жас жігіттер шектен шығып аспанға қандай да бір қарумен оқ атып кортедждегі жүргізушілер жол ережесін бұзып авариялық жағдай туғызғаны белгіленген осы бейнекөрініс негізінде полицейлермен анықтау шаралары атқарылды нәтижесінде оқиға сайрам ауданында болғаны белгілі болды бене жазбадағы оқ атқан 19 жасар тұрғыннан түсініктеме алынды ал қолындағы қару сигналдық болып шықты осы бойынша жас жігітке қазақстан республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 485 жүз баба бірінші бөлігімен қаттамат толтырылды сонымен қатар жол ережесін бұзған жүргізушілердің де жеке басы анықталып жауапқа тартылды